Президент жолдауы ел көшінің тұс бағдар компасы іспетті. Бүгін парламент палаталарының бірлескен отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жаңа жолдауын жария етті. Жаңа құжат әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары деп аталады. Гүлжанат Мақұлжанованың шолуы. Жаңа жолдау жаңа экономикалық бағыт құбылнамасы президент өзегін үш ауыз сөзбен белгіледі. Әділдік, инклюзивтік, үнемшілдік. Заман құбылмалы. Ұзақ мерзімді жоспарлар қисынсыз. Жаңа межелерді еңсеруге үш жыл мерзім бекітті. Басты міндет экономика өзімізді толық қамтамасыз ете алатын жағдайға жетуі керек. Тиімді тетігі әртараптандыру, сала-салада кластер құру. Әлемдік тенденция Қазақстанда ішкі нарығын қорғауға көшеді. Айқын көрінісі Тоқаев таяуда бизнес өкілдерімен кездесетіндігін мәлімдеді. Дүниежүзілік сауда ұйымының бағалауынша біздің елдегі ішкі нарықты қорғау деңгейі төмен. Небәрі 128 тарифтік емес шара. Сондықтан біз сауда-саттық саясатында жаңа әрі батыл қадам жасауымыз керек. Мемлекет отандық өнім өндірушілерді қорғауға міндетті. Бұл біздің экономикамыз өзгелер үшін жабық деген сөз емес. Экономикамыз басқа елдерге әрдайым ашық болуға тиіс. Бірақ ұлттық бизнестің мүддесін қорғау керек. Қазақстан кенді ел, қоры құт, бағасы табыс кепілі. Бірақ ірі өндірістерде технологиялық, экологиялық қауіпсіздік нашар, мертігу, қаза көп. Президент әр 5 жыл сайын аудит жасауды тапсырды. Үкімет кен өндіру саласын дамытуға міндеттелді. Негізі геология. 2026 жылға дейін барланған жер аумағын 2 миллион 200 шаршы шақырымнан асыруы шарт. Экономика арқа сүйерлік тағы бір сала агроөнеркәсіп кешені. Әлеуеті зор. Президент серпіліс жасау керектігін айтты. Қазақстанның стратегиялық мақсаты Евразия құрылымындағы басты аграрлық орталықтың біріне айналу. Осы мақсатқа қол жеткіземіз десек, ең алдымен өнімді жоғары деңгейде өңдеуге көшуіміз керек. Онсыз болмайды. Біз алдағы 3 жыл ішінде агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін 70%-ға жеткізуіміз керек. Бұл нақты міндет. Жұртты өнім өңдеуге ынталандыру керек. Ол үшін салық саясатын қайта қарау қажет. Экономика үшін энергетикалық тәуелсіздік пен қауіпсіздік маңызды. 5 жылда 14 гигаваттық жаңа қуат көздері іске қосылады. Жалпы мемлекет жасыл экономиканы дамытуға күш салады. Сутегінен қуат өндіру, көміртегі бейтараптығына көшу, атом энергетикасын дамыту мемлекеттік маңызға ие. Қазақстан әлемдегі ең ірі уран өндіруші мемлекет. Ендеше өз жерімізде атом станциясын салуға әбден қағымыз бар. Кейбір сарапшылар шағын ядролық станциялар салу керек деген пікір айтады. Алайда көптеген азамат және бірқатар сарапшы ядролық станцияның қауіпсіздігіне күмәнмен қарайды. Атом электр станциясын салу немесе салмау мәселесі бұл еліміздің болашағына қатысты аса маңызды мәселе. Сондықтан оны жалпы ұлттық референдум арқылы шешкен жөн деп санаймын. Нақты мерзім кейін анықтаймыз. Президент тариф саясатын түбегейлі қайта қарауды ұсынды. Алпауыттардан қуат, жылу, газ, су қолжетімді болуын талап етті. Халықта игіліктерді үнемді пайдалануы шарт. Мәселен, 2040 жылы Қазақстанда су тапшылығы 12-15 миллиард текше метрге жетуі мүмкін. Үкіметке 20 бөген салу, 15 су қоймасын күрделі жөндеу, 3,5 мың шақырым каналды жаңғырту тапсырылды. Жаңалығы, елімізде енді 2 жаңа министрлік құрылады. Олар су ресурстары мен ирригация және көлік министрлігі. Көлік логистика саласын қарқынды дамыту бұл стратегиялық міндет. 3 жыл ішінде оның ішкі жалпы өндегі үлесі кемде 9%-ға жетуге тиіс. Ол үшін саланы тиімді басқару өте маңызды. Сондықтан көлік министрлігін қайта құрған жөн. Бұл министрлік
Bu ministerlik yol infrastrukturunun salımen de aynalasadı. Şağın және орта бизнесті дамыту кешенді мақсатқа айналады. Президент бизнестің жол картасы мен қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларын біріктіру жөн санайды. Бәйтерек холдингінің құрылымын өзгерту, аймақтық тауар шикізат биржаларын құру, халықтық IPO-ны көбейту де негізгі міндеттер санатында. Бюджетаралық қатынастар өзгереді, аймақтар дербестігі артады, аудан әкімдері жергілікті бюджетті басқару құқығына ие болады. Мемлекет басшысы қарыз сыз қоғам жобасын жалғауға, отбасы банкі қызметін қаладан ауылға қарай бейімдеуге нұсқау берді. Елімізде жыл сайын 400 мыңнан астам бала дүниеге келеді. Жыл соңына дейін халқымыздың саны 20 миллионға жетеді. Өмір сүру ұзақтығы да артып келе жатыр. Былтыр бұл көрсеткіш 74 жастан асты. Қазақстан әлемдегі ең жас мемлекеттің бірі. Азаматтарымыздың орташа жасы 32 жас. Тұрғындардың үштен бірі жастар. Азаматтар мүддесі мен сұранысы басты назарда, деді Қасым Жомарт Тоқаев. 5 жастан асқан балаларға арналған келешек атты бірыңғай ерікті жинақтау жүйесін енгізуге тапсырма берді. 1 қаңтардан ең төменгі жалақы да 85 мың теңгеге көтеріледі. Зиянды еңбек жағдайында ұзақ жұмыс істегендерге 55 жастан арнаулы төлем төленеді. Қысқасы, жолдау межелері биік. Экономиканың тұрақты өсімін 6-7 пайызға, 2029 жылға қарай ұлттық экономика көлемін 450 миллиард долларға жеткізу шарт. Экономикалық өсім игілігін әрбір азамат көруге міндетті. Өркениетті Қазақстан, әділетті Қазақстан түсініктерінің төркіні осы, деді. Президент парламентті, үкіметті, билік тармақтары өкілдерін және әрбір отандасты ортақ мақсат мүддеге атсалысуға шақырды. Қазақстан біздің жалғыз ғана отанымыз. Оның іргесі берік, керегесі кең. Төрт құбыласы түгел болуы өз қолымызда. Бабалардан мирас болған ұлан ғайыр жерді қорғау, оны өркендету біздің перзиенттік парызымыз. Мен еліміздің әрбір азаматын осы қасиетті парызға адал болуға шақырамын. Берекелі бірлігіміздің сақтап, табанды еңбек етсек, отанымызды көркейтіп, ұрпаққа дамыған мемлекет ретінде табыстасақ, бабалар аманатына адалдық деген осы. Гүлжанат Мақұлжанова, Ернұр Медет, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы.